Биыл сенаторлар түрлі саланы қамтитын 10 заң жобасын мәжілістің талқысын ұсынды. Мұны бүгін президенттің қабылдауында болған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев айтты. Сонымен қатар биыл жыл соңына дейін сенатта бюджет, құрылыс, су, салық және цифрлық кодекстер, сондай-ақ мемлекеттік сатып алу, масс-медиа туралы және жылу энергетикасы жайлы заң жобаларын қарау жоспарланып отыр. Сенат төрағасының сөзінше қазір әйелдердің құқығы мен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, денсаулық сақтау, ғылым және білім мәселелеріне қатысты заңдар депутаттардың қарауында жатыр.